Сынаптай таза, күмістей күрішіксіз әдебет, өнердің асылы, ұлттың жаны мен рухы. Сол асылы өнердің айтулы жасаушылары да, сақтаушылары да баршылық. Сондай сөз өнердің иесі. Шығармалар арқылы қалың елінің сүйіспеншілігіне бөленген суреткер Әкім Тарази биыл 85 жасқа толып отыр. Мерейтойға орай облыстық ішкі саясат басқармасының ұйымдастыруымен тұлғаның өсіп-өнген өлкесінің төрінде зиялы қауым өкілдерімен кездесу болып өтті. Туған өлкесіне табан тіреген қоғам қайраткері мемлекеттік сыйлықтың иегері жазушы драматургпен жүздесу руханият орталығында өтті. Болмысы терең, бітімі бөлек тұлғаны шәкірттері құрметпен қарсы алды. Жиынға келген жазушы әуелі жаңадан ашылған орталықпен танысып, әрі қарай жиналғандармен мәнді мәслихат, әдемі әңгіме құрды. Ешкімді жібермей жатқан Вьетнамға барды. Ол кезде өкпелеп қалды Вьетнам менен Совет одағының арасы қиын болды. Жібермей жатқан. Сон мені шақырып алып та әдейі азиатский түрім бар. Сен барып келсін деп тұрмыз. Оларды кішкене жігіту керек деді. Аналар вообще шекарасын жауып тастаған. Бардым түстім. Екі күн тек қана тамақ береді, үш күн даже. Тамақ береді, сонан кейін кетіп қалады жаңағылар. Көсемдерінен рұқсат алады екен, содан кейін естідім. Солардан рұқсат алғаннан кейін ғана о аким твои пути открылись деп бөлмеге кіріп келеді. Сондай қиын кезде мен какой то мере совет одағының енуіне себепші болдым ба деймін да. Менің қолымда ештеңе билік жоқ қой, бірақ дегенмен алғашқы қарлығаш деген ұғым бар қазақта. Кездесуде сөз сөйлеген қонақтар қаламгердің шығармашылық жолына шолу жасап терең талдады. Кешті ұйымдастырған облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы Берік Уәли бұл той қазақ руханиятының тойы екенін атап өтті. Әрине бұдан бөлек мерейтой иесінің атына жылы лебіздер де аз айтылған жоқ. Қазақстанның халық жазушысы, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Әкім Тарази ағамызды бүгін сондай халық қуана қарсы алды. Ол кісінің де ақ жарқын әдемі әңгімелерін естідік. Жас шағымызда ол кісінің жолы болғыш жігіт деген комедиясының өзінде, күлмейтін кісі тағы басқаларының өзінде кеңес үкіметіндегі ел айтамайтын сөздерді батыл қалжың түрінде әдемі келтіретін еді. Мұстафа Шоқай туралы жазған романы қандай тамаша шыққан, өзіміздің көкейімізде жүрген сұрақтарды қойып, ата бабаларымыздың асыл сөздерін халыққа жеткізе берсеген деген тілек білдіремін. Бүгінде өңірдің мәдениет саласына еңбек сіңірген азаматтардың біразына қаламгер ұстаздық еткен. Міне, оның берген өнегесін шәкірттері бүгін өзіне ұсынып отыр. 1976 жылы Әкім Таразидің біздің Жамбыл облыстық қазақ драма театрында Жәке Жәкетайлар деген шығармасы қойылған болатын. Оны режиссер Әскер Құлданов қойған, водевиль жанрында қойды, өте керемет қойған. Одан кейін Жақсы кісі деген шығармасы қойды. Онда Мұхаметқали Табановтар ойнаған. Қарабай Сатқанбаевтар ойнаған еді. Сол кейінгі кезде тағы да мына біздің Жамбыл театрына қоятын бүгінгі қоғамға байланысты дүниесі бар ма, осы жөнінде сұрақ қойдым. Ол кісі оған тұшымды жауап берді. Сондықтан Алла қаласа оның бір шығармасын сахналау ойда бар. Шағын болса да шабытпен жасалған кеш мерейтой иесіне риясы шаттық сыйлап, мерейін тағы бір асырғандай болды. Алматыда оқыған Руслан Бегалы, жаңалықтар қызметі.